Қайырлы кеш, қымбатты көрермендер, Жетісу арнасының тікелей эфирінде сұралғы біз бастаймыз. Бүгінгі тақырыбымыз жеріктік деп аталады. Егер айтарларыңыз болса, хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз әдеттегідей өзгермеген 4757, ал қала коды 872-82. Ендеше студияның қонақтарымен таныс болыңыздар. Дәрігер-гинеколог Әсем Нұралықызы және Жетісу еліндері орталығынан Аида Мәлікқызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Қош келдіңіз. Енді жаңа айтып өткендей, жалпы жеріктік туралы айтамыз, иә? Сонымен, әйел адамның аяғы ауыр екенін біле бастаған сәттен бастап, оның тағамға деген талғамы өзгереді. Одан кейін бұрынғыда еркін тамақтана алмайды. Бұл кезеңді қалай атаймыз? Алдымен дәрігер ханым осыны айтып өтсеңіз. Жүктіліктің ең алғаш жаңағы етеккірі кідіруі болмағаннан бастап та әйел өзінің жүкті екенін сезіне бастайды. Оның белгісі жаңағы айтып өткен өзіміздің жаңағы токсикоз деп айтады, немесе жеріктік деп айтады. Яғни әйелдің өзінің талғамы өзгере бастайды, жаңағы тыныс алуы, мысалы бір сезімдері өзгере бастайды деген сияқты. Әр әйел әртүрлі сезіне бастайды. Бұл біздің жүктіліктің белгісі, немесе жаңа жүктіліктің асқынуы деп те атасақ болады. Белгісі болады ол, если жаңағы біздің әйел өзінің шегінен шықпайтын болса, онда ол жүктіліктің белгісі ретінде ғана көріне бастайды. Әсем ханым, жалпы жеріктік деген қалыпты жағдай ма? Бұл кез келген аяғы ауыр келіншектің басынан өтетін дүние ғой. Жоқ әлде қалыпты емес па? Бұл біреуде болады деп жатады, иә? Біреу жаңағы мен жеріктікті сезбедім деп айтып жатады енді. Әр түрлі әңгімелер естиміз. Организмнің дайын болуына байланысты, әйел ағзасының дайын болуына байланысты. Если әйел ағзасы дайын болса жүктілікке, онда ол сезінбеуі де мүмкін, жеріктікті сезінбеуі мүмкін. Дайын болу үшін не істеуіміз керек? Дайын болу үшін ол гинекологқа алдын ала үш, біз жаңағы айтамыз ғой, 6 ай сайын келіп тексеріліңіздер, жүктілікке дайындалыңыздар деп айтамыз. Бала пайда болғаннан ол организмге жат нәрсе болғандықтан ол организм оған дайын емес болады. Ол басқа бөтен ағза ретінде қабылдайды да, сол себептен осындай жаңағыдай жеріктік, токсикоздық симптомдары пайда бола бастайды. Ал ағза дайын болған жағдайда оған ол не үшін дайын емес, оған екі организм болғандықтан оған жаңағы дәрумендер жетіспеуі мүмкін. Сол себептен ағза дайын болмайды. Соған дайындық мақсатында біз 6 ай сайын тексеріліп, бізге келіп, дайындық, жүктілікке дайындық деген программалар бар. Соларды өтеміз. Әсем ханым, енді мысалы, бірінші рет тұрмысқа шығып тұрған 18 жастағы жап жас қыз дейік. Ол алдын ала дайындалмай бала көтерді делік. Бірақ ода жаңағы токсикоз болмауы мүмкін, не болмаса болуы мүмкін деген сияқты. Осындай жағдайларды қалай түсіндіріледі медицинада? Ол жағдайды жаңағы, ол біздің жаңағы, біздің дайындықтан бөлек әйелдің организмінің, оған мысалы бала пайда болды организмде, әйелдің өзінің организмі оған керек дәрумендерін бөле алса, жаңағы керек минералды тұздарын бөле алса, онда организм дайын болды деген сөз. Одан бөлек психоэмоционалды жағдайда әйел ана болуға дайын болған болуы мүмкін, сол себептен онда ешқандай белгі болмауы мүмкін. Ал жаңағы дайын болмаған жағдайда онда токсикоздың белгі. Токсикоздың да өзі мөлшерінде болатын болса, ол жеріктіктің белгісі болып қала береді. Құсудың мысалы 2-3 рет құсатын болса, онда ол қалыпты жағдай. Одан қорқудың қажеті жоқ. Рахмет, Әсем ханым. Енді бүгін біздің студиямызға жас келін Аида Мәлікқызы келіп отыр. Аида, тағы бір мәрте қош келдіңіз демек біз сізге. Енді айтыңызшы, сізде осы жеріктік, яғни токсикоз қалай өтті? Қош келдіңіз. Алғашқы осы қызымды көтерген кезде жеріктік бірінші триместрінде қатты байқалды. Ол кезде бірақ та мен басында білмедім, организмім дайын болмады, гинеколог ханым айтқаны бойынша. Ол кезде мен деген бірінші көбінесе ұйқышылдық басым болды да, бірінші ақ. Одан кейін уже қандай бір тағамдарды көрсем, ол уже жүрегім айнып, жаңағы лоқсу, құсуға дейін барды. Одан кейін уже білген кезде қызымда тек қана қызыл түске ғана әсер етті де, қызыл алма болсын, қызыл помидор болсын, бәрі қызыл болса, соны жегім келіп қана тұратын. Жеріктігіңіз осылай өтті? Жеріктігім осылайынан болды. Дәрігерге қаралдыңыз ба? Дәрігерге бардым. Сол кезде қатты өткен жеріктігім одан асқынып кеткен кезде, уже мен неге бардым?
больницаға жатып, жаңағы системалар қабылдадым, уколдар қабылдадым. Өйткені қандай да бір тамақты көрсем, мен уже лоқсып, құсып жатып қалатынмын, басымды көтер алмай. Тамақ іше алмадың, іше алмадым. Бір сөзбен айтқанда. Аха. Ет жеген жоқпын, колбаса, сосынандай фастфудты заттар, пицца, донер деген заттардың бәрін тастадым, чипсы, соның бәрін мүлдем жеген жоқпын. Тек қана жана қызыл мен жаңағы алма мен помидорды соны қатты жедім. Қызыл алма мен қызыл жаңағы помидор, қызанаққа өте жаңағы жерік болдым. Борщ іштім тамақтан соны ғана. Одан кейін дәрігерге қаралғаннан кейін жаңағыдай балада осы жеріктіктің әсерінен қандай да бір жаңағы ауытқулар пайда болады деген сияқты кеңестер айтты. Иә, солайынан айтылды. Сол кезде мен уже емханаға жатып, жаңағындай системамды, уколдарымды қабылдадым. Бірақ та тұвай-тұвай, Аллаға шүкір, дені сау, жақсы бала өмірге келді. Тек қана салмақ қосалмай қалдық біз ол кезде. Салмағымыз өзімнің де салмағым азайып кетті, және де уже асқазанымның іш қуысы да тарылып, уже тамақты іше алмадым да, тек қана су аз жейтін болдым. Аха. Түсінікті. Рахмет, Аида. Енді Әсем ханым, жалпы айтыңызшы, жеріктік жаңағыдай күніне бір-екі рет құсу сіз қалыпты жағдай дедіңіз, иә? Ал егер де мөлшерінен асып кеткен жағдайда, одан кейін мысалы 6 айына дейін тамақ іше алмайтын қыз-келіншектер қаншама, иә? Бұл баланың денсаулығына қалай әсер етеді? Енді жаңағы айттық, бір-екі рет құсу ол қалыпты деп санап отыр. Өзі жаңағы жүк токсикоздың өзі үшке бөлінеді. Жеңіл түрі, орташа түрі және ауыр түрі болып бөлінеді. Ол жаңағы бір-екі рет құсу ол бізде саналмайды. Бес ретке дейін құсатын болса, ол бізде жеңіл түрі болып саналады. Ол кезде әйел салмақ жоғалтпайды. Бес ретке дейін құсатын болса, ал 5-тен 10 болатын болса, 10 аралығында құсу болатын болса, ол орташа құсу. Яғни бұл кездерде дәрігерге міндетті түрде қаралу керек, және керек болған жағдайда оны госпитализация, яғни жатқызуға тура келеді стационарға. Ал одан 10-нан көп жоғары болатын болса, ол кезде құсу уже ауыр түрі болып, және салмақ жоғалтуға келеді. Бұл жағдайда әрине дәрігерге қаралып, жатқызылу керек, өйткені и әйелге, и балаға зияны тиюі мүмкін. Енді жеріктік деген көбінесе жаңағы қыз келіншектер бір жерге жинала қалса осы жеріктік туралы айтады, иә, менде осылай болып еді, менде әркімде әрқалай өтетіні енді барлығымызға белгілі ғой. Бірақ дәрігер ретінде сол жеріктікті болдырмау үшін қандай жеңіл өту үшін қандай кеңестер айтар едіңіз? Ең алдымен таңертең жеріктік көрінеді таңертеңгі құсуларменен. Сол кезде таңертеңгілік жаңағы ұйқыдан тұра сала өзінің жаңағы таза ауамен демалып жаңағы тамақтануын дұрыстау. Тамақ жегісі келмесе де бес реттік аз-аздан болсын дәрумендерге бай тағамдарды жеуге тырысу керек. Себебі ол қысып тастаса да әйел организмінде кішкене болсын қалады. Сол арқылы жаңағы балаға дәрумен барады, өзіне керек деген сияқты өзіне керегін алып отыра алады. Жегісі келмесе де жаңағы майлы басқа нәрселер жемесе де хотя бы жаңағы дәрумендерге бай тағамдарды жеуге тырысу керек. Таза ауада көп демалу, ұйқысын қандыру, осылай жаңағы алдын алуға осылай. Әсем ханым, мен де жалпы айтыңызшы, мысалы менің танысымда 6-7 айына дейін жаңағы жеріктік болды. Мүлдем тамақ іше алмады, тіптен жаңағы ішкен суы ағзасына сіңбейді, ол бірден сыртқа шығады. Бірақ енді қазіргі кезде аман есен баласын дүниеге алып келді, бірақ осындай жаңағы жеріктіктің қайталанбауы үшін не істеу керек? Қайталанбау үшін әйел баланың туу жиілігі 3 жылдан кем болмауы керек. Біздің жаңағы қоғамдағы ең күрделі мәселелердің бірі әйел бірінен соң бірін босануға алып келеді. Сол үшін әйел өзіне минералды тұздары жеткілікті болу үшін, өзінің организмін қайтадан қалпына келтіру үшін әр босанудың аралығы 3 жыл болу керек кемінде. Ол жаңағы сол кезде ғана әйел келесі жүктілігін қалыпты көтере алады. Сол үшін ол кәдімгідей дәлелденген, ол бізде бар не. Сол үшін ол әр 3 жыл біз әйелдерге айтамыз, если жаңа өзі босанатын болса, өзі босанған болса 2 жыл деп айтамыз. Ал жаңағы кесірділігімен босанатын болса, онда 3 жыл, кемі 3 жыл болсын деп айтамыз. Сол кезде әйел өзінің қалпына келтіре алады. Рахмет, Әсем ханым. Енді Аида, сізден сұрайықшы. Жалпы
Бізде қазақта әр түрлі ырымдар бар, я жаңағы ит жерік деп айтамыз, одан кейін жаңағы құрсақ шашу деп айтамыз, я осындай ырымдарды сіздің жаңағы үйдегі үлкендер, я енеңіз де, өзіңіздің анаңыз не болмаса әжеңіз, я осындай ырымдарды сізге жасады ма? Я бізде жасалды жаңағы ит жеріктік деп сол ырымын жасап, содан кейін сіз білмедіңіз басында? Оны мен басында білген жоқпын. Одан кейін уже уақыты өте, бәрі біткен кезде айтатты, саған сондай ырымын жасап деп. Қалай жасаған? Соны ашып айтсаңыз. Оны мысалы мен өзімнің жаңағы жеп жүрген затымды, соның иттің жаңағы ыдысына енді бір рет салдық дейді. Солай бір рет жасалды, бірақ ол кезде дұрыс болмады да, екінші рет жаңағы иттің өзіне жалатты ғой үйдегі итімізге. Содан кейін иіс кетіп, иә, иіс кетіп. Содан кейін сол екінші рет жасалған кезде сол ит жеріктігін басып қойылды. Аха, қойды. Бұған сенесіз бе жалпы осындай? Енді маған мысалы ол өтіп кеткеннен кейін айтты ғой, бірақ та ойлаймын да, мүмкін сол ырымдарына жасалғаннан кейін сол қойылған сияқты болып тұр. Өйткені оңға дейін менде жаңағы токсикозым қатты болды. Ал құрсақ шашу? Жоқ, жаңағы ит жеріктік сол ғана болды менде. Соны ғана жасалды. Ал енді сізде болды ма жаңағыдай кейбір қыз келіншектер түн демей, күн демей, жаңағы қыс демей, иә, жаз демей, жаңағы жазда өсетін жемістерді қыста жегісі келеді, иә? Осындай болды ма сізде? Сол менде мына екінші жүктілігімде қыс мезгілінде көтердім де, жазда пісетін көк алма іздедім. Мысалы ашты, прям сондай қатты сол көк алманы қатты аңсадым да, бірақ енді оны таба алмадық. Оның орнына жаңағы жуа бар ғой, соны жедім. Прям тұзбен сол алма сияқты соны қоймай жедім да. Одан кейін жаңағы лимонды прям қатты жегеннен қабығына дейін жеп тастайтын, сондай қышқыл жетіспеді ме екен, солайынан жаңағы көк алмамды таба алмадым да, соны жуа жедім. Онда сіз жаңағы жолдасыңызды қатты жиі мазалаған сияқтысыз, иә? Иә, енді бұл екіншісінде сөйттім, ал біріншісінде түнгі жаңағы түнгі 12 сағат. Жеріңіз қанбаған кездер болды ма? Мысалы көк алма жегіңіз келді, жей алмадыңыз. Сол жей алмадым ғой, соның орнына жаңағы іздегенімнен сол жуаны таптым, жаңағы лимонды, қышқылды таптым, сонымен алмастырдым. Яғни сізде жақсы, иә, ол ешқандай жаңағыдай, иә? Иә, енді Әсем ханым айтыңызшы, жалпы қазақта мынадай сөз бар: жерігі қанбаса жаңағыдай бала денсаулығына кері әсерін тигізеді деген. Енді білмеймін қалай айтсақ екен, ауыз екі жаңағы сөйлеп жүреміз ғой, сонда тарап кеткен бұл әңгіме негізі. Дәрігер ретінде бұған қандай жаңағы түсіндірме айтасыз? Негізі жаңағы айтып өттік қой, осы жүктілік пайда болғаннан әйел организмінде зат алмасу өзгере бастайды. Сол зат алмасуға байланысты асқазанда жаңа қышқыл тамақтар жегісі келеді, жаңа қияр деп жатады ғой, соленое, соған байланысты, яғни әйел негізі сол жегісі келген затын алу керек, чтобы өзін қанағаттандыру үшін әйелге көп мөлшерде болмаса да сол затты. Жерге қанбаса не болады? Ештеңе болмайды, ол әйелдің өзінің қалауы. Оған балаға бірдеңе болып, әйелге бірдеңе болып қалмайды, оған әсері жоқ. Бірақ әйелге қалай желательно дейді ғой, солай алу керек. Иә, ал кейбір келіншектер айтып жатады, тіпті жаңағы үйдегі ата-анасына, иә, енесіне дейік, сіздің немереңіз не болмаса жаңағы жолдасына, сіздің балаңыз құрт жегісі келді, не болмаса жаңағы тұз алған қияр жегісі келді деген сияқты. Бұл баланың қалауы емес пе? Бұл баланың қалауы емес. Әйел жаңағы 12 аптаға дейін баламен, баланың қасында бала жолдасы болады. Сол қалыптасам дегенше жаңағы осындай әйел адамның барлық денесіндегі дәрумендерді алып қояды. Алып қояды, иә, сол жеткіліксіз болып тұр. Соны алам дегенше бала жолдасы пайда болғаннан кейін ол бала жолдасынан алады сол гормондарды. Оған дейін ол әйел организмінен қажет етіп тұрады да, сол себептен жаңағы өзіне керек затты алғысы келіп тұрады. Енді сол жағдайларда жаңағы күйеуінің, ата енесінің, айналасындағы адамдардың оған көмегі керек болады. И сол көмекті жаңағы біз айтамыз, 12 аптаға дейін шыдаса
Алғаны уже алып кетеді. Енді, Аида, сізден сұрайыншы, жалпы көбінесе өзімнің құрбыларымнан, әріптестерімнен жаңағы жиі естеймін. Менің аяғым ауыр кезде, мен жаңағы кәдімгідей бор. Не болмаса топырақ, одан кейін жаңағы әртүрлі жаңағы бензиннің жаңағы иісі деп жатамыз, сондайға жерік болдым дейді. Сізде сондай болды ма? Менде болды, топырақты жедім. Соңғына 7-8-9 айын, 3 айында мен қатты топырақты іздедім. Мөлшері де қатты көбейіп кетті. Қанша дәрумендер, витаминдер жасып берді, бірақ соны өзіне де көмектескен жоқ. Жана нені топырақты туар тумасқа дейін жедім, қатты жедім. Балаға ешқандай жоқ, ондай әсерін зияны болған жоқ. Енді қараңыздаршы, құмбатты көрермен, сіздердің де назарларыңызға айта кетейікші, жалпы аяғы ауыр келіншектің барлығы осы босанардың соңғы айларында жаңағы топырақ жегісі келеді. Бұл бір қалыптасқан дәстүр сияқты болып кеткен сияқты. Бұл бір қыз келіншектердің өзі ойдан шығарып алған дүние емес пе? Әсем ханым, бұл қалай түсіндіріледі? Ойдан шығарылып алған деп ойламаймын. Әйел өзіне қажет еткенін ғана сұрайды деп ойлаймын. Ол значит, әйелде бірдеңе жетіспейді деген сөз. Айтыңызшы, егер топырақ жаңағы борды жегісі келетін, одан кейін жаңағы иістедік, бензиннің иісін иіскегісі келетін қыз келіншектерге балаға ешқандай зиян келмей ме? Оны жаңағы бензинді, топырақты жегені дұрыс емес. Оны бала жағынан әсерін білмедім, бірақ әйелге әсер етеді. Жаңағы топырақ жегенен іші қатады, ары қарай асқыныстары болып жатады. Дәрігер ретінде аяғы ауыр қыз келіншектерге ұсынбаймын. Ұсынбайды, топырақ жеуге болмайды, бірақ жейді, түкте болмады деп отыр. Түкте, енді мөлшерінде жеген болуы мүмкін, бірақ негізі зияны бар. Енді топырақ жеуге арналған зат емес қой ол. Енді Әсем ханым, айтыңызшы, жалпы өзіңіз анасыз, өзіңіз дәрігерсіз. Сізде осындай дүниелер болды ма? Топырақ жегіңіз келген кезде дәрігер ретінде болмайды, оны біліп тұрсыз, бірақ жеу керек. Ондай болған жоқ. Болған жоқ. Мүмкін жаңағы, бұл қалай түсінеміз, неліктен сіз жаңағы дәрігерсіз, топырақ жеуге болмайды деп жаңағы миыңыз сигнал беріп қойды. Сондықтан ба, әлде? Ол соған да байланысты болуы мүмкін, жаңағы психоэмоционал тұрғыда әйел өзінің миын басқаруы да мүмкін, сол себептен де болуы мүмкін. Топырақта тек қана жүктілік кезінде емес, жаңағы гемоглобині жетіспейтін әйелдерде жеп жатады. Әйел өзінің ағзасын тексеру керек. Маған бір элемент, бір минерал жетіспейді-ау деген сияқты тексерілу керек алдын ала. Сол жетіспеген кезінде ғана сондай требуетеді. Ол қалыпты зат емес. Одан кейін жаңағы лимон деп жатамыз. Қышқыл жаңағы қияр тұздалған. Осының барлығын әйел адам жесе, оның да бір зиянды тұстары бар ма? Сиянда түстеген жаңа айтып өттік, әйел ол организмі қалап тұрса, одан алу керек, оны жеу керек, бірақ мөлшерінде. Өйткені жаңаға бала енді біткен кезінде бізде жаңаға зат алмасы өзгерет дедік, асқазанда қышқылды сілтілі орта болады. Сол төмендей бастаған кезінде сондай қышқылды заттарды жегісі келеді де, сол енді оны жемейске қоймайды организм. Сол үшін оны мөлшерінде алу керек. Ол мөлшерінде алса, ол ешқандай да зиянын тигізбейді. Жаңаға банкілеп көп емес әрине. Рахмет, Әсем ханым. Қымбатты көрермендер, сұралғының бүгінгі тақырыбы жеріктік деп аталады. Бізге хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер, байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр. Біз сіздерден қоңырау күтудеміз, ал дәл қазір жарнамаға үзілейік, одан кейін хабарымызды жалғастырамыз. Біздің арнадан ауыспаңыздар.
Айтпай келген аурудың емін алыстан іздеме. Мықты денсаулықтың құпиясы ұлттық құндылықта. 40 дерттің алдын алатын жаңа саумал өнімі. Бұл неміс технологиясы мен дәстүрдің тамаша үйлесімі. Қабылдауға ыңғайлы капсула түрінде жасалған. Ол иммунитетті күшейтіп, холестеринді азайтады. Қан қысымын реттеп, инсульт пен инфаркттан сақтайды. Гормоналды фонды жақсартып, буын, бауыр, асқазан ауруларының алдын алады. Құрамындағы амин қышқылдары қандағы қанттың деңгейін азайтып, оны сұйылтып айналымын реттейді. Белсіздік пен семіздіктен арылтады. Өкпенің созылмалы аурулары кезінде пайдалы. Тапсырыс бер 8-727-221-0595. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. 221-0595. Саумал. Дерттің шипасын дәстүрден ал. Жеріктік бүгінгі сұралғының тақырыбы осы, осы жөнінде әңгіме өріп өтіп отырмыз. Бүгін біздің студиямызға дәрігер гинеколог келіп отыр, Әсем ханым, және де Жетісу келіндері орталығынан Аида ханым келіп отыр. Қымбатты көрермендер, хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз жаңа жоғарыда айтылып кетті. Енді жалпы Әсем ханым, айтыңызшы, жалпы жүктілік кезінде цитрусты жеміс-жидектерді жеуге болмайды деп айтып жатады. Бұның зиянды жақтарын айта өтсеңіз, одан кейін балаға әсері. Бала жаңағы сары болып туылады деп жатады. Осы жөнде кеңінен айтып өтсеңіз. Цитрусты негізі әйел организмі жаңағы өзінде аллергия болмаса, сол дәруменді қабылдай алса, онда кез келген тағамды жеуіне болады. Цитрусты болсын, кез келген витаминді, жеміс-жидектерді болсын жеуге болады. Но жаңағы цитрустарға көбіне білмей жүріп, жүктілік негізінен көп ауруларды асқындыруға алып келеді ғой. Сол себептен ол бұрын білмеген болуы мүмкін. Енді келіп жүктілік болған кезінде ол асқынуына келіп, сол бұрынғы аллергендерді туғызуы мүмкін. Сол себептен жаңағы аллергиясы болмаса, жеуге болады. Ал ондай болатын, бұрын болған, сондай жағдайлар болатын болса, онда жемеуге тырысу керек. Оның жаңағы цитрустардың сарғаюға емес, оның жаңағы баланың өзінің жаңағы сарғаюлары болуы мүмкін. Ол жа именно сол цитрустан болды деп айта алмаймыз. Ол бала жаңағы тағам әсер етпейді, тағам, сары болуына. Ол әсер етпейді. Әйел организмі жақсы қабылдай алатын болса, онда ол цитрусты әсер етпейді. Енді айтыңызшы, болашақ ана болу үшін, иә, жаңағыдай иммунитетті көтеру үшін қазір енді әртүрлі өзімізде жаңағы елімізде жаңағы аурулар, инфекциялар, неше түрлі жұқпалы аурулар тарап жатыр ғой. Сондықтан иммунитетті көтеру үшін де әсіресе жүкті келіншектерге қандай кеңес айтар едіңіз? Жүктілікті жоспарлауды ұсынамын. 6 ай бұрын немесе кемінде 3 ай бұрын гинеколог дәрігеріне келіп, қандай дәрі-дәрмек ішуге болады, қандай витаминдер ішуге болады, соны сұрау. Өзінің жаңағы бұрынғы болатын инфекциялық аурулары болса, созылмалы аурулары болатын болса, соның барлығын емдеуді. Және бізде қазір ең таралған фолий қышқылы деп айтады, сол дәруменді ішу керек болады. 3 ай көлемінде ішу. Және бүкіл өзінің бол жаңағы бар ауруларын, инфекцияларын тексеру керек болады. Өзі және жолдасы жаңағы баланың дұрыс қалыптасуы, дұрыс жүктіліктің пайда болуы үшін жаңағы осы этаптан өту керек болады. Иә, дүниеге дені сау ана, дені сау бала туылуы үшін. Енді Аида ханым, сізге сөз бермес бұрын біз бейне сюжетке кезек берейік, экранға назар аударыңыздар, одан кейін сұхбатымызды жалғаймыз. Бойына бала біткен әйел түрлі асқа жерік болады. Бұл құрсақтағы баланың белгілі бір қоректі қажет етуінен
пайда болады дейт мамандар. Сондықтан да халқымыз болашақ анаға сәби дүниеге келгенге дейін тағылымы мол өсет пен ырымдардың жөн-жорығын көрсеткен. Қазақ тәжірибесінде ауыр аяқ әйел ертелі кеш белгілі бір тағамға жерік болады. Жерік асын тауып жесе, көңілі жай тауып, бойы кеңейді. Жерік асқа ауған аңсары тоқтайды. Мұны қазақ әйел жерігі, жерік асы, көксеу, жерік немесе көксік деп атайды. Кейеналардың жерігі ұзақ болады. Неге жерік болғанын білмеген жүкті әйелді ит жерік дейді. Аяға ор келіншектің жерігін басу үшін үлкендер ырымдап тамақты ит табаққа салып береді. Егер жас келіншектің асқа тәбеті болмай жүргенін байқаса, енесі ауыл әйелдерін шақырып қонақ етеді. Оны құрсақ шашу дейді. Тойға шашу ретінде бір-бір дәм пісіріп әкеледі. Ондағы мақсат келіннің жерік асын табуға жәрдемдесу. Құрсақ шашудың негізгі мақсаты осында жатыр. Қазіргі таңда жүкті әйелдер көбіне қызанақ пен тұздалған қиярға жерік болады. Кейде әртүрлі зиянды заттардың есіне құмар келеді. Дәрігерлердің айтуынша жерігі басылсын деп, кез келген затты ескетіп жегізген дұрыс емес. Оның орнын дәрумендермен алмастыруға жетпейді. Ардақ тағайын хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласыңыздар, қоңырауды тағатсыздана күтіп отырмыз. Бүгінгі тақырыбымыз жеріктік деп аталады. Енді Аида ханым, жалпы айтыңызшы, сізде мысалы үлкендер айтып отырады, е, аяғы ауыр келіншек мысалы аюдың етіне жерік болады, одан кейін бөрінің етін жегісі келеді. Жаңағы сондай аюдың етін жеген келіншектің баласы батыр болып туады деп жатады, я жаңағы соның мінезіне ұқсап жатады дейді. Осындай жаңағы айтылған сөздерге қаншалықты сенесіз? Негізі ондай ырымдарға енді сене бермеймін, бірақ та бұрынғы кезде жаңағы айтылады ғой бізде, бөрінің етін расымен де алғызып жеген деген сияқты, я одан кейін ұл бала дүниеге келген батыр келген деген сияқты айтылады. Енді ондай ырымға мүмкін енді сену де керек шығар, бірақ та енді менде ондай болған жоқ. Себебі өзім етті жаңағы жей алмадым. Ондайға енді сенем деп айтатындай болсам, етті жемесемде балам төтвей салмақты 4 килограммен туылды. Алпамыстай болып туылды енді. Егер де оны бөрінің немесе басқа біреудің жаңағы жегім кеп оны жесем, одан да мықты бір жігіт болар ма еді. Енді Айда, жалпы анаңызда сізге жаңағы аяғы ауыр кезінде неге жерік болған екен, жаңағы сіз қазір сол жаңағы жеміс түрін, не болмаса тағам түрін бір ұнатасыз ба? Сол жайында айтып отыра ма анаңыз жалпы? Енді мен анам өмірден өткен негізі ше, ондайларымды айтпайды. Үлкен енді жаңағы апам ғой. Апаңыздың қолында өскесіз? Апамның қолында өскеннен кейін, ол кісілер енді ондай айтады. Кезінде далаға жаңағы көп серуендегенді жақсы көрген анамды айтады да. Сізде қазір соның белгілері бір байқалады ма жаңағы апаңыз айтып отырғаннан кейін? Иә, сол болады. Жаңағы қыз бала өмірге... Немесе өзіңіздің балаңызды жай ғана қарапайым мысал ретінде айтсаңыз болады. Мысалы қазір сіз жеріктік кезінде жақсы көрген дүниелерді ұлыңыз не болмаса қызыңыз жақсы көре ме? Иә, қызым жейді, қызым алманы өте қатты жейді. Сол жеріктігім қандай болды, тура сол тамақтарды жейді, іздейді. Мұны айтып отырған себебім жаңағы үлкен апайларымыз кейде айтып отырады, мен жаңағы жастығымның астына алманы жастап тұрып жеген кезім болды. Қазір мына ұлым сол алманы жақсы көреді деген сияқты сөздерді жиі естиміз. Енді медицинада қалай бұл түсіндіріледі, Әсем ханым? Білмеймін, бұл қаншалықты рас екенін білмеймін. Менің өзімнің мамамның ініме аяғы ауыр кезінде көк шайдың қалдығы бар ғой, соны жейтін. Организм соны требует етеді, соны жейтін. Енді інімнен ондай симптомдарды байқаған жоқпын, прям жаңағы көк шайды ішкісі келіп деген сияқты. Ол енді әркімде әртүрлі көрінетін шығар, енді оны медициналық тұрғыдан соны жесе бала сондай жегісі келеді деген нені. Енді жалпы кейбір қыз келіншектер
жаңағыдай жүктілік кезінде тым ерке болып кетеді, е, ананы жегісі келеді, мынаны жегісі келеді. Бұл жалпы енді қалыпты жағдай ма, жоқ әлде жаңағы жолдасын бұл сәурешілік па, қалай ойлайсыздар? Айда, сіз қалай ойлайсыз? Менде енді еркелік те болған шығар, бірақ та енді өзімнің организмім қатты қалады. Содан кейін жаңағы жолдасыма айттым. Бірақ әкеп беріп жүрді, қалағанымның бәрін алып берді. Бірақ та енді еркелікпен түннің бір уағында прям бар, ананы жейм, мынаны жейм деген жоқ. Қалай енді күнделікті, мысалы, мынаны жегім кеп отыр десем, соны қолынан келгенше тырысып алып келіп, немесе апарып, сөйтіп жасап жүрді. Енді Әсем ханым, көбінесе жаңағы бірінші жүктілік кезінде, е, ең алғаш ана атанайын деп отырған жаңағы аналарда көбінесе осы токсикоз көп кездеседі. Ал неге екінші, үшінші бала дүниеге келген кезде мұндай жаңағылар қайталанбайды? Себебі әйел бұл немен бірінші рет кездесіп отырғандықтан. Бірінші рет ол жүктілікті бүгде зат ретінде организм танып отырады да, бірінші рет кездеседі. Сол себептен ол организмде бүкіл гормональды өзгерістер, зат алмасу барлығы өзгере бастағандықтан, жаңағыдай осы жүктіліктің токсикоздың белгілері бірінші жүктілікте көбірек болады. Ал жаңағы төрт бала дүниеге алып келді делік, төртеуінде де жаңағыдай жеріктік. Ол жаңағы өзінің организмдегі минералды алмасулардың, зат алмасулардың дұрыс болмағандықтан және минералдардың жетіспеушіліктен, витаминді, дәрумендердің жетіспеушілігінен болады. Көбіне енді ол ешқандай да не істемейді, жаңағы бір әйелде болса, бірінші жүктілігінде болса, екінші жүктілігінде болмау деген сөз жоқ. Көбінесе бірінші жүктілікте болады, а бірақ басқа жүктіліктерде болмайды деген сөз жоқ, барлығында болуы мүмкін. Сол үшін дайындалу керек, әр жүктіліктің арасы 3 жыл болу керек, дәрумендерге бай тағамдарды жеу керек. Міндетті түрде 3 жыл болу керек пе? 3 жыл, 2 жыл міндетті түрде. Әйел өзінің жаңағы ол оңай емес қой, адамнан адам туылуы, бүкіл организмдегі гормональды өзгерістер, әйел бірінші жүктілікке үйрену керек, адаптация дейді ғой, жаңағы жүктілікті қабылдауы керек, одан кейін жүктілік болғаннан кейін де жаңағы барлық организмдер қайтадан өз қалпына келу керек, соның барлығы өзінің қалпына келу үшін міндетті түрде арасындағы интервал болу керек. Ал енді Әсем ханым, айтыңызшы, жалпы дәрумендер деп айтып жатырсыз, е? Осы дәрумендерді дәрігердің кеңесін сіз ішсе? Дәрумендерді? Олай жаңағы болмай ма? Дәрумендерді кез келген жеміс жидектен де ала алады. Жоқ, енді қазіргі кезде мен бұны айтып отырған себебім, қазіргі кезде енді әр түрлі жаңағы дәрумендер шығып кетті, әр түрлі компанияның дейеке, соны аяқ ауыр келіншектер алып-алып ішіп жатады. Оны мынадан естідім, манадан естідім, дәрігерге жүгінбей-ақ ішіп жатады. Бұның бір зиянды жақтары не болмаса, пайдалы жақтары болса. Ол әрқандай фарм компанияның немесе жаңа БАДы деп айтамыз ғой, олардың ішінде біз не бар екенін білмейміз. Сол себептен сол препаратты немесе дәрі-дәрмекті ішпес бұрын әрине маманына жүгініп сұраса ол жақсы деп ойлаймын. Оның құрамындағы заттармен танысып, болады, болмайды кеңесін береді. Енді сіз өзіңіз жаңағы әйелдер кеңесінде істейсіз, е? Алдыңызға жаңағы бір жүкті келіншек келді. Жаңағы дәрумен керек оның ағзасына. Сіз жаңағыдай осындай әртүрлі компаниялардың дәрумендерін жазып бере аласыз ба? Жоқ әлде дәрігер мүлде бұндай кеңес бермей ме? Біз фарм компаниялардың кеңесі емес, біз жаңағы протокол бойынша жұмыс жасаймыз. Протоколда жаңағы дәріханадан алынатын нелер, немесе жаңағы жеміс жидектер арқылы береміз. Ондай басқа БАДылар немесе ондайларды ұсынбаймыз біз. Енді тағы бір сауалым бар еді сіздерге. Жалпы бұрынғы кезде жалпы жеріктік болмаған дегенге өз басым сенбеймін. Өйткені жаңағы ит жерік деген қайдан пайда болған, е? Үлкен апаларымыз да айтып отырады, мен жаңағы 14 құрсақ көтергенмін, менде жеріктік 14-інде бірдей болды деген сияқты, е? Енді
одан кейін кейбір адамдар жаңағы экологиямен байланыстырады. Экологияның таза еместігінен, одан кейін қазіргі біз тұтынып жүрген тағамдардың құрамындағы әр түрлі жаңағы қоспалардың, зиянды заттардың кесірінен осындай жеріктік, яғни токсикоз көп болады деп айтып жатыр. Бұл әсер ете ме жалпы? Токсикоз бұрында да болды, қазір де болды. Экология жаңағы біздің жеп отырған тағамдарымыз әрине әсер етеді. Экологиямыз нашар, жаңағы айтып отырдыңыз ғой, бұрындағы жаңа батыр нелер адамдар дүниеге келді деп. Может, ол сол экологиясының жақсы болғандықтан, жаңа құрт май жеп өскендіктен болуы мүмкін. Бірақ ол кезде де токсикоз болды, қазір де токсикоз бар, жаңағы жергілікті деп айтып отырмыз. Бірақ әрине жаңағы біздің экологиямыздың, жаңағы фастфудтарымыздың әсері бар. Өйткені фастфудтардың құрамында неше түрлі дәмдеуіштер дейміз ғой, соларды қосып істегендіктен организм үйреніп қалады сондай заттарды ішкісі келіп, жегісі келіп деген сияқты. Олардың әрине пайдасынан зияны көбірек. Одан кейін айта өтсеңіз, жүктілік кезінде жаңағыдай газдалған сусындарды ішу қаншалықты? Бірінші Аида ханымнан сұрайықшы. Аида ханым, сіз іштіңіз бе жүктілік кезінде? Мен газдалған суларды ішкен жоқпын көбінесе. Өйткені баланың іші ауырады деп үлкендер уже айта бастағаннан. Анда-санда ішкіңіз келетін кездер болған шығар енді? Иә, менде бірінші қызды мен осы газдалған сусын, жаңа фастфуд болсын бәрін жедім. Талғаған жоқпын. Не жегім келді, жаңағы айтып кеткен цитрусовый заттарды да жедім, бананды да жедім, бірақ айтты, одан салмақ көп жаңағы қосып аласың деді. Соңғы жаңағы триместрім ғой, сол кезде уже жеріктігім бәрі бітіп болғаннан кейін уже талғамай бәрін жедім. Ал мына екінші жүктілігімде газдалған суды мүлдем ішкен жоқпын, тек қана таза сумен ғана соны ғана ішіп жүрдім. Кәдімгідей тыңдадым дейсіз ғой. Иә, тыңдадым. Кеңестерін берді. Кеңесті дәрігердің айтқанын тыңдадыңыз, иә? Әсем ханымнан сұрайық енді. Жалпы газдалған сусындар жайлы. Газдалған сусындар ол жүктілік болсын, қарапайым әйелге де зиян екенін бәріміз білеміз. Сол себептен бірақ соған жеріктігі бір ашылып тұрса, оны міндетті түрде жаңа өзіңіз де айтып кеттіңіз, иә, жерігін қандыру керек деген сияқты. Мөлшерімен ішсе, ағза қаласа, мөлшерімен ішіп, енді литрлеп емес, мөлшерімен ішіп, жеріктігін қандырып алуына болады. Бірақ ол енді жүкті емес әйелдерге де зиян екені белгілі болғандықтан ішпегені дұрыс. Енді Әсем ханым, сіздің сөзіңізге қарап отырсам, жүкті әйелге жеріктік кезінде барлығы болады, тек қана мөлшерімен. Енді не болмайды? Соны айтып өтсеңіз. Жаңағы айттық қой, бор жеу, топырақ жеу, олар болмайды. Енді жаңағы минералды сусындар енді бізде шығарылып жатқандықтан, ол енді адам ағзасына зияны болғанмен, ол енді шығарып жатыр бізде. Енді өзіміз үйренгеміз, жаңағы 21-ші ғасырдың талабы сол болып тұрғандықтан, әйел организмі қалап тұрғандықтан мөлшерімен ішсе, ойлайым жаңағы бір қандай да бір асқынуға әкеледі деп ойламаймын оны. Мөлшерімен барлығын ішсе. Одан кейін енді хабардың аяқталуына да бірер минуттар қалды. Әсем ханым, соңғы сауалымды сұрайын. Жаңағыдай жүктілік кезінде көбінесе қыз келіншектер жаңағы шашын түсін өзгертіп, жаңағы әртүрлі жасанды жаңағы кірпік жабыстырып, тырнақ жасап деген сияқты. Осындай дүниелер қаншалықты дұрыс бұрыс? Химияның әйел организміне жүкті кезінде болмағаны дұрыс деп санаймын. Өйткені ол химия, ол қалай әсер ететінін білмейміз. Ол сол себептен ол полностью жаңағы толығымен зерттелмегендіктен химияны жүктілік кезінде тыйғаны дұрыс. Рахмет, Әсем ханым. Енді бір-бір ауыз сөзден экранның арғы жағында отырған көрермендерге айтарларыңыз болса, мархабат. Біздің менің айтарым, әр әйел жүктілікті жоспарлағанда, жүкті болғанда, өзінің жүкті екенін білгенде, міндетті түрде дәрігер кеңесіне қаралу, жүктілікті жоспарлау, жоспарлау. Дәрігердің ең басты айтатын кеңесі, қымбатты көрермендер, құлақтарыңызға алтын сырға алдымен жүкті болмай жатып, дәрігерге бір көрінген жөн. Аида ханым. Осы дәрігерлеріміздің айтқанын енді міндетті түрде орындауға
әрбір келіншектер тиіс деп ойлаймын. Сол кезде салауатты жаңағы денсаулығымыз да болады, бала да жақсы болады. Сол үшін кенесін жаңағы тыңдауымыз керек деп ойлаймын. Айтқан әрбір. Енді Аида ханым, жалпы бүгінгі хабардан өзіңізге жаңағыдай дәрігерден әсіресе кеңес алдыңыз. Енді алла берсе үшінші сәбиіңізді дүниеге алып келерде осының барлығын жаңағыдай сақтаймыз, жаңағыдай газдалған сусын ішпейміз, цитрусты, фастфуд дүниелерді жемейміз. Расымен бүгін келіп осындай әңгіме құрғандарыңызға алғыс білдіреміз. Расымен де уақыт бөліп келу де әрине қазіргі кезде қиындау, сондықтан алғыс білдіреміз сіздерге, қымбатты көрермендер. Осымен біздің хабарымыз аяқталды. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Аман саулықта жүздескенше.